бүгін үкімет отырысында күн тәртібіндегі мәселелерді қарау алдында премьер министр бақытжан сағынтаев астананың 20 жылдығымен құттықтады үкімет басшысы басында өзге түгілі өзіміз күмәнмен қараған ғасыр жобасы елбасының саяси көрегендігі мен ерік жігерінің арқасында табысты жүзеге асып небәрі 20 жылда арқа төрінде ғажайып қала бой көтергенін айтып жаңа қазақстанның жарқын символына айналған бас қала елбасы нұрсұлтан назарбаевтың жемісі екенін жеткізді астана жаңғырған жаңа қазақстанның жарқын символы ол қастерлі тәуелсіздігіміздің ұлы тұғыры алаш жұртының айбары Ербасымыздың төр перзенті басында өзге түгілі өзіміз күмәнмен қараған ғасыр жобасы Ербасының саяси көрегендігі ерік жігерінің арқасында табысты жүзеге асып небары жиырма жылда арқа төрінде ғажайып қала бой көтерді халқымыздың мың талайды талайлы тағдыры мен асқақ армандарынан нәр алып сайын далада сәмбі талдай бір жарған бас ордамыз аз уақытта ел тірегі алып кәйін айналды астана терін тарихтан тамыр тартқан даңқты өткенімізді бүкіл әлем таңдай қаққан бүгінгі бен, және жаһандық нарықта бәсекелік қабілеті жоғары мәңгілік ел болар кемел келешегімізбен жалғайтын елдігіміздің алтын арқауы қарасаң көз жетпейтін ұлы даланың аспанмен астасқан көкжиегіне көз салсақ көк пен жерді жалғайтын алтын көпір іспетті астананың алып мұнаралары алыстан асқақтап мұңдалайды. ол барша халқымыздың бақытты өмірі мен үкілі үмітінің символы осының бәрі кең байтақ ұлы даланың төрінде ұлы мемлекет құрған елбасы нұрсұлтан әбішұлы назарбаевтың дара мен шексіз еңбегінің жемісі